Иманды жігіт бес уақыт намаз оқумен шектелмеуі тиіс. Қайырымды істер жасай жүре, спортқа да уақыт табуы шарт. Діни қызметкерлер осындай пікірде. Дін, қоғам, жастар жобасы аясында Ақтөбеде шағын футболдан жарыс өтті. 8 команда бағын сынады. 8 мешіт қатысып отыр. Барлығы мешіт жамағаттары бес уақыт намаз оқитын. Бұл лигада арнайы кәсіби деңгейде ойыншылар жіберген жоқпыз. Арнайы ережеге сәйкес тек қана бес уақыт жамағаттар қатысып өзара бақ сынап отыр. Одан өзге біз негізгі бұл қалалық лиганың негізгі мақсаты бірінші және екінші орын жеңіп алған команда облыстық турнирге жолдама алатын болады. Қазіргі таңда 12 ауданда осы мешіт жамағаттар арасында шағын футбол лигасы өткізіліп жатыр. Жалпы жамағаттардың мынау ойынға деген спорттық шараларға әсіресе футболға деген мынау қызығушылықтары өте жоғары. Жарысқа қатысушылардың ең жасы 18-де. Олар қала мешіттерінің жамағаты, салауатты өмір салтын ұстанушылар. Үлкен стадиондарда топ жарып жүрмесе де, доп тебу, жүзу, волейбол сынды спорт түрлерімен айналысады. Имамдардың әр уағызын қалт жібермейтін азаматтар қайырымдылық істеуден де жарысады. Бүгін олар спорттан бақтарын сынап, өзгелерге үлгі көрсетті. Қалалық мешіттен шығатымыз қазір осында деп осы финалға шығып кеттік қазір бүгін финалдан пол финалдамыз біздер бүгін осындай жарыс болып тұрса екен дейміз старый мешітте осы қалалық мешітте амантай ағамыз өзіміз барып жүреміз енді бұйырса жеңеміз деп ойлаймыз болып тұрған жақсы бәріне иә осылай насихаттап бәріне сау болсын онда ұйымшыл болады да жамағат Жеңімпаздарға арнайы дипломдар, сыйлықтар мен кубок тағайындалған қысқа толқынды пеш, су кулері, 3D сағат пен өзге де естелік сыйлықтар жеңімпаздарға жол тартты. Бірінші орынды Ақтөбе қалалық мешітінің жамағаты жеңіп алды, ал Қабақ Баба мешітінің жамағатына жүлделі екінші орын бұйырды. Үшінші орынды Әл-Латиф мешітінің ойыншылары қанжығалады, алда тағы бір шара. Құрбан айт мерекесіне орай 7-8 тамызда Ақтөбеде футболдан облыстық турнир ұйымдастырылмақ. Жанар Датқызы, Аманжол Айтмағамбетов, Ақтөбе телеарнасы.